Жаңа бастаманы Шымкенттік тұрғын Мөлдір Ибадоллаева да қолдайтынын айтады. Осыдан бір жыл бұрын келін атанған ол денсаулыққа баса назар аударған дұрыс деп санайды. Сондықтан шаңырақ көтермес бұрын күйеуі толыққанды медициналық тексерістен өтіп алған. Бұл болашақ ана ретінде келешекте туындауы мүмкін мәселелердің алдын алуға себеп екенін жеткізді. Менің ойымша бұл дұрыс қабылданып жатқан жоба деп айта аламын. Мен өзім таныстарымның ішінде, жалпы мен танитын адамдардың ішінде отбасын құрған жаңағы қазіргі жастар деп айтайыншы, енді өзім қатарлылардың арасында көбінде жаңағы түсік тастау деген сияқты, немесе біразға дейін бала көтере алмау деген сияқты проблемалар болып жатады. Менің ойымша енді әрине бір алланың қолында ғой, бірақ осы да бір жаңағы тексерілмей жаңағы өткенінде себебі болуы мүмкін енді. Ал денсаулық сақтау министрлігі жоба ана мен бала өлімін азайтатынына сенімді. Ведомстваның мәліметіне сәйкес елімізде шетінеген сәбидің 58% шала туған, ал ана өлімінің 46% созылмалы аурулардың асқынуынан екен. Нақты бұл белгілі бір құжат емес, жас отбасының қолына берілетін құжат емес ол. Бұл жаңағы медициналық ақпарат жүйесінде қыз баланың немесе жаңа жігіттің толық тексерулері, қалыпты тексерулерінің барлық нәтижелері сол ақпараттық медициналық жүйеге енгізіледі. Соны мамандар, емханадағы мамандар сол тексеру нәтижесі бойынша тұжырымдама береді. Егер жоба қолға алынса, профилактикалық тексеріс барысында соматикалық генетикалық ауытқулары бар жастар емдеу шараларына тартылады. Ал бұл өз кезегінде 2030 жылға дейін ана мен бала өлімі мен жоспарланбаған жүктіліктің азаюына сеп болмақ. Әсел Мәлік, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.